Ұлыбританияда жедел жәрдем қызметінің мыңдаған қызметкері жұмысқа шықпады. Олар жалақыны өсіруді талап етіп ереуілдетті. Бір күн медбикелерде осылай наразылық шеруіне шыққан, үкіметтен нақты жауап ала алмаған медицина қызметкерлері мұндай акцияны жалғастыруға бел буған. Кәсіподақтардың мәліметінше 2010 жылдан бері денсаулық сақтау саласында еңбекақы мөлшері 17% төмендеген. Керісінше жедел жәрдем көліктеріне сұраныс 77% артып отыр. Ереуіл науқастардың қауіпсіздігіне нұқсан келтіреді деген үрей басым. Жедел жәрдем көліктерін жүргізу үшін әскерилер дайын болғанымен олар қажетті медициналық көмек көрсете алмайды.